Арашу. Жарай, жақсы олай болса, салмастырма оқушылар, біз нұсқа Hazır. Birinci sıra. Çerpeğe ilingen jük 9 sekundda 180 tebelis jasaydı. Jüktün tebelis periyodu mı dейді? Tebelis periyodu olup oñay tabu. O tebelis uakıtı dönген tebelistер саны. Tebelis uakıtınız bu 9 sekund. Tebelistер саны 180. Sonda mınayakta kıskaratınlar var. 20, mınayakta 1. Sonda 0,105 sekund şuan. O bize tebelis periyodu. Tebelis şeydegi ol periyodka keri şanın 1 bölünge. Sonda 1 bölünge 0,105. Тең болады 20 герц. Жарай ма? Дыбыстың биіктігі анықталады немен? Дыбыстың биіктігі анықталады тербеліс жиілігімен. Жарай ма? Ал дыбыстың қаттылығы оның амплитудасымен анықталады. Жаттап аламыз. Дыбыстың биіктігі жиілігімен, ал дыбыстың қаттылығы амплитудасымен анықталады. Үш. Жылдамдықтың бірлік уақыт ішіндегі өзгерістің тең шамы. Жылдамдықтың бірлік уақыт ішіндегі өзгерістің тең шамы ол бізде үдеу, иә? Өйткені үдеудің формуласы қандай? V бөлінген та, дельта та. Да, дельта V бөлінген дельта та. То есть, уақыт, жылдамдықтың өзгеру шапшаңдығын сипаттайтын шама, иә, үдеу деген. Ары қарай. Массасы 0,12 грамм су тамшысындағы молекулалар санын табу керек. Біз осы зат мөлшерінің формуласын қолданамыз. Масса бөлінген молярлық масса тең n бөлінген n авогадро. Остан n-ді тапсақ болады. N деген болады неге? N авогадро көбейтілген масса бөлінген молярлық масса, да? Остан n авогадромыз 6,02 оның 23 бөлесі, оны примерно 6 бес санда жеткілікті. Көбейтілген массамыз 0,12 грамм. Давайте грамм алып жаза берейік. Бөлінген молярлық масса 18 грамм бөлінген моль. Остан 1 бөлінген моль. Грамм мен грамм кетеді. Нақты, кстати, 1 бөлінген моль. 10 мен 0 кетеді. Сонымен бізде не қалайын деп 18 бен 0 қысқарады 3 болады. Үстінде 0,12 бен 10-ның 23 дәрежесі немесе 2 көбейтілген 10-ның 22 дәрежесі деп қойсақ болады, иә? Мынау 0,12 10-ның 23 дәрежесінен бір орынды қағаз қалды. Сонда 2 көбейтілген 10-ның 22 дәрежесі бөлінген 3. 2-ні бөлеміз 3-ке, ол бізге 0,67 болады. Немесе жауабымыз қандай болайын деп тұр? 6,07 10-ның 23 дұрыс айтасың. Жақсы. Ал мынаның салыстырмалы ылғалдылығының өлшем бірлігі қандай? Салыстырмалы ылғалдылықтың өлшем бірлігі так, паскаль ол қысымдыкі, кельвин температура, градус емес. Процент емес пе? Процент болады. Процент. Қанша процент? Иә, салыстырмалы. Дұрыс айтасың. Ары қарай, 6. Егер идеал газ молекуларының орташа квадраты жылдамдығын өзгертпей, оның молекуларының концентрациясын 3 есе арттырса, газ қысымы қалай өзгереді? Так, давайте газдың қысымының формуласын өзгертейік. Қандай еді? Ол 3-тен 1. Бөлінген 3. N нулевой, N по квадрату. Бұлай емес пе? N нулевой ол молекуланың массасы, ол тұрақты жаңа. Енді концентрациясын өзгертіп жатырмыз дейді. А орташа квадрат жылдамдығын өзгертпейміз. Мынау тұрақты, мынау тұрақты тек қана n өзгертеді. Концентрация мен p бір біріне қандай? Тура пропорционал. Көріп тұрсыңдар. Екі есе артады. Иә. N үш есе артса, p да үш есе артады. Ары қарай 7. Зарядталған конденсатор энергиясын есептеуге арналған формула. Зарядталған конденсатордың энергиясын есептеуге арналған формула қандай? Q квадрат бөлінген сол болады. Q квадрат бөлінген екі. Мынаның бәрі жарамайды. Бізде конденсатордың энергиясының тағы да қандай формуласы бар? СУ квадрат. Y квадрат бөлінген екі. Иә, бірақ ондай жоқ. Тек қана Q квадрат бөлінген екі. Осы дұрыс.
8. Bir tekli magnet örüsünde indukcia vektoruna perpendikular bağıtta ışık kırgın elektronun magnet örüsünde kozalas trajektoriyası şeyin beri bulan. Denema, istemini çıkarmandır. Bir tekli magnet örüsünde indukcia vektoruna perpendikular bağıtta ışık kırgın elektronun magnet örüsünde kozalas trajektoriyası şeyin beri bulan. Dikken karanlar istemini mi men bulay içindir etmedi? Açınan zariyat tutulan bir şey bulay arası para jatsa. Допустим, магнит өрісінің бағыты бізден ары қарай болсын, бір тек. Енді сол қол ережесі бойынша, мынау зарядталған бөлшекке әсер ететін күштің бағыты қалай болады? Сол қолды қалай қоямыз? Значит, төрт саусағымызды міне былай қоямыз. Төрт саусағымызды зарядталған бөлшектің бағытымен қоямыз. Ары қарай алақанымызды қалай қоямыз? Алақанымызды біздің магнит өрісіміз кесіп өтетіндей қоямыз. Как раз, значит, алақан мынау жер болады, мынау алақан. Хорошо? Вот как раз таки істіп қоятын болсақ, біздің алақанымызды магнит өрісі кесіп өтіп жатыр. Сонда саусағымыз, саусағымыз нені көрсетеді? Саусағымыз бізде күштің бағытын көрсетеді. Значит, біздің зарядталған бөлшекке қандай күш әсер етеді? Лоренц күші. Лоренц күші әрдайым қозғалыс бағытына перпендикуляр. Значит, қараңдар, значит, денеміз қалай қарай қозғалады? Сонда былай қозғала бастайды, иә? Значит, Лоренц күші әрдайым жылдамдыққа перпендикуляр. Мысалы, мына жақта жылдамдық былай бағытталса, Лоренц күші былай қарай болады. Жылдамдық былай қарай бағытталса, оған перпендикуляр Лоренц күші былай қарай. Жылдамдық мына бағытта болса, Лоренц күші былай қарай. Көріп тұрғандарыңдай, бұл шеңбер бойымен қозғалыс болып тұр, иә? Жаттап аламыз. Бір текті магнит өрісіне индукция векторына перпендикуляр бағытта ұшып кірген электронның магнит өрісіне қозғалыс траекториясы шеңбер болады. Келесі 9. Атом ядросында 35 протон және 45 нейтрон болатын химиялық элемент екеуінің қосындысы қанша береді бізге? Сексен ма? 35 протон және нейтрон саны 45. Сонда массалық саны қаншаға тең болады бұны? Ол протон мен нейтрондардың сандарының қосындысы 80. 80 болады. Сонда біздің затымыздың үстінде 80 иә дұрыс айтасың, астында 35 болу керек. Бұл қандай зат екен? Ең бірінші А вариант. Бром. Бром ба? Ары қарай. 10. Бөлмедегі құрғақ термометрдің көрсетуі 18 градус, ылғал термометрдікі 14 градус. Бөлмедегі ауа ылғалдылығы дейді. Так, ылғалдылығын қалай айтамыз? Қараңдар. Құрғақ термометрдің көрсетуі 65 бола ма? Ал? 65 болады. Қалай таптыңдар? 65 бола ма? Да. Иә, дұрыс айтасыз. 18-ден 14-ті азайтамыз. Сосын 4 шығады. Иә. 4-тің несі 65? Иә, и все. 4-ге сәйкес болсын. Иә. Үйткені қараңдар, құрғақ термометрдің көрсетуі міне, құрғақтікі 18 міне. Құры 18. Енді құрғақ және ылғал термометрдің көрсеткіштерінің айырымы. Міне, 18-ден азайтамыз 14-ті, 4 шығады. 4-ге сәйкес келетін 65%. Дұрыс айтасың. Жақсы. Молодец. Өйткені дұрыстап оқысаңдар, как раз бәрі түсінікті болады. Құрғақ және ылғал термометр көрсеткіштерінің айырымы деп. Температураның айырымы. 11. Қозғалтқышының қуаты 3 киловатт, су сорғыш тереңдігі 20 метр құдықтан 2 сағатта көтеретін судың массасы дейді. Қалай шығарамыз бұны? Такі депутайыз, джи тен 10 метр бөлінген секунд бар. Такі тен апайдалы бөлінген қуат. Апайдалы бөлінген атолық деп. Енді қараңдар, қайсы толық және қайсы пайдалы? Біздің суды көтергеніміз пайдалы. Ал толық дегеніміз ол біздің қозғалтқыштың жұмыс жасағаны. Значит, қараңдар, біз белгілі бір 20 метр биіктікке суды көтердік. Значит, қандай жұмыс жасадық? Потенциалдық өрістің айырмасына тең жұмыс жасадық. Значит, пайдалы жұмыс дегеніміз MGH-қа тең болады. Ал толық жұмыс дегеніміз ол қозғалтқыштың қуаты көбейтілген те. Все. Қайтадан бізде мына жақта ештеңе жанып жатқан жоқ, бірақ бізге не беріліп тұр? Қозғалтқыштың қуаты беріліп тұр. N көбейтілген сан. Осыдан не табамыз? Судың массасын табамыз. N тең болады. Неге? Так, көбейтілген N, көбейтілген T, бөлінген GH. Осыдан массаны қоямыз. Масса тең. Так дегеніміз 0,7 пайыз.
көбейтілген қуат дегеніміз 3 киловатт, 3 көбейтілген 10 ұлыс дәрежесі. Уақыт дегеніміз 2 сағат, 2 сағат дегеніміз 3600 секунда. Көбейтілген G, бөлінген G, ол и H дегеніміз 20. Сұратында қысқарта айтамыз. 1, 1 нөлмен кетті, 1 нөлмен кетті. 2 мен 36 сұрат, 18. 0.7, сонда мен шығын деп тұрмыз. 0.7 көбейтілген 3 дегеніміз 2.1, көбейтілген 18, көбейтілген 10-ның 18 дәрежесі. Жуықтап алғанда бір... Так. 36, 37 мен шығу керек. Ештеңе ұмытпаппыз. Так, қайтадан. Қозғалтқышының қуаты 3 киловатт. Қуатты біз ешқай қоймаппыз. Оу, қайдағы дүние ашын яқы. Формуладан. Ребят, айтпайсыңдар ма? Мынақта дүние ашқайдан кетіп қалды. Жиян, жиашын ес қой. Так, подожди, жиаш па. Дұрыс қалай жа. Дұрыс. Ол жер дұрыс. Қай жерден бізде қате кеткен? Наоборот емес па ғой? Нені айтасың? Так, қайтадан. Жоқ, дұрыс жоқ. Дұрыс қой, M тең, N т көбейтілген қат бөлінген жиаш. Километр құдықтан 2 сағатты, 2 сағат дегенді біз дұрыс қоймаппыз. Үстінде тағы да 2 бар ғой. Ай. 2 көбейтілген 3600. Солай емес пе? 2 сағат деп тұр. Сонда тағы да 2 көбейтуіміз керек. Сонда 2 көбейтілген 2.1, көбейтілген 18. 75.16. Ағай, сіз анда он сегіз көбейтілген оның 18 дәрежесі деп қойыпсың. 13 дәрежесі. Сонда бізде жоқтап алғанда 76 оның 3 дәрежесі килограмм шықты. Ол бізде 76 тонна. Хорошо? Да. 11 76 тонна. Кім түсінбеді? Қайтадан. Кім түсінбеді, сұрап отырсын. Пәкіміз қанша деп тұр? Пәк тең 07. Пәк тең А пайдалы бөлінген А толық. Бізге несі пайдалы? Сұрақ қоямыз өзімізге. Несі пайдалы? Суды көтерген пайдалы. А вот энергияны біз қайдан аламыз оны көтеру үшін? Біз қозғалтқыштан аламыз. Қозғалтқыштың қуаты көбейтілген уақыт бізге толық жұмысты береді. Ал MGR пайдалы еткен біздің затты белгілі бір биіктікке көтергеніміз бізге пайдасы сол. Мысалы құрылыс жасап жатқан кезде кранмен көтереді ғой, неше түрлі заттар жоғары қарай. Вот сол бізге пайдасы сол. Ары қарай 12. Кеменің бүйірі су бетінен 3 метр тереңдікте тесілді. Тесіктің диаметрі 5 сантиметр. Тесікті жауып суды ағызбай ұстап тұру үшін қандай минимал күш қажет дейді? Хорошо, давайте бұл есепті қалай шығарамыз? Біз бірінші қысымды тауып алайық. Тереңдікте 3 метр тереңдіктегі қысым қалай табыламыз? Ро, ри, аш. Таба салайық. Ромыз бізде қанша? Оның үш дәрежесі джи дегеніміз. Мың. Үш метр биіктіктен сонда үш көбейтілген оның төрт дәрежесі басқан. Міне үш метр тереңдікте судың қысымы табылды. Қайтадан суретін салып қояйын мен мына нәрсені. Міне кемеміз примерно мынандай. И кемеміз қай жерде тесілді дейді? Судың астында тұрсын. Үш метр тереңдікте бүйірінен. Иә, 3 метр тереңдіктегі мынау астынан бүйірінің примерно мына жерде кесілді. Мына жер 3 метр тереңдік. Хорошо, судың бетінен. Вот. Осы жерде қысым 3 көбейтілген 14 дәрежесі паскаль. Ал енді біз күшті ұстап тұру үшін мынаны жауып тұру үшін мына тесікті. Біз қандай күш беруіміз керек? Ол P көбейту H. S деген, иә? Өйткені анықтама бойынша қысым дегеніміз бірлік ауданға түсірілген күш ретінде. P көбейтілген S. Значит, қысымымыз бізде 3 көбейтілген 14 дәрежесі. Ал S дегеніміз диаметр бізге белгілі болса, аудан қалай табылады?
i d kvadrat bölüngen 4. Ne? Evet. Yeah. I köbeytilgen d degenimiz 5, 5'nin kvadratı 25 santimetr degen 10'nın minus 4 derecesi bölüngen 4. Oyma? Давайте olsun сразу koyasın. Offline. P köbeytilgen 25 köbeytilgen 10'nın minus 4 derecesi bölüngen 4. Taraflar var mı? 10'nın 4 derecesi mi? 10'nın minus 4 derecesi gidip. Ya dur saydasın. Значит, 3 пен P көбейтіледі бізде. Ну, давай 3 пен 25 көбейтіледі 75. Сосын көбейтілген P бөлінген 4. Тең бола енді тұрғанша. 18.700-ден 75 P. Қанша? 18.700-ден 75 P. Ал, иә. А егер P-ді ашып жазатын болсақ, жуықтап алғанда 50 9 ньютондай болады, иә? 59. 59 ньютон, иә. Все, жоқ. Жарайды, жақсы, ребят. Келесі 13. Жылу машинасының пәкі 60%, салқындатқыштың температурасы 280 Кельвин, қыздырғыштың температурасы. Бұл Карнот циклының формуласы. Қалай табылады? Қыздырғыштың температурасы минус су. Азайтылған Т2 бөлінген Т1. Бөлінген Т1, иә? Все, давайте орнына қойып, қыздырғыштың температурасын табу керек, Т1-ді табу керек осы жерден. Қалай шығарамыз? Ортақ бөлімге келтірем, Т1-ден беремін. Сонда Т1 көбейтілген пәк тең болайын деп тұр, Т1 минус Т2. Астында негізі мына жақта Т1 болу керек еді, мына жақта да мына жақта да Т1. Бірақ оларды қысқартып жіберсем болады, дәрі ма? Иә, түсінікті. Ол түсінікті деп тұрмын сендерге. Ары қарай Т1-ді Т1 пәкті ары қарай жіберіп, Т2-ні бері қарай жіберейін. Сонда Т2 тең болады Т1 минус Т1 көбейтілген пәк. Немесе Т1 жақшаң сыртына шығарсам, 1 минус пәк шығады, иә? Осы жерден мен табамын Т1-ді. Т1 тең болайын деп тұр. Т2 бөлінген 1 минус пәк. Орнына қоямыз. Т2 дегеніміз 280. 1 минус пәк, 1 минус 0.16, ол бізде не береді? 0.14 береді, иә? Сонда бізде шығайын деп тұрмын 700 кельвин. Бар ма 700 кельвин? Бар, жақсы. Түсінікті ме? Қалай шыққан? Иә. Yeah. Сұрақтарымызды сұрап отырыңдар. Келесі, сыйымдылығы С конденсатордың айнымалы ток тізбегіндегі кедергісі XC айнымалы тоқтың жиілігін есептейтін формула. В. В дейсіңдер ма? Давайте көрейік. Значит, иә. Омега дегеніміз не? Бір бөлінген, так, XC дегеніміз не? XC дегеніміз ол сыйымдылық кедергі. Қайта болады. Бір бөлінген омега С, да? Енді давайте осыдан омеганы алып жазамыз. Омега дегеніміз 2 π ν көбейтілген. Осыдан ν табатын болсақ, бір бөлінген не болады? 2 π XC-ні просто орналасып кетеді иә мінеуге XC көбейтілген С бар ма осы нәрсе в дедіңдер иә хорошо жақсы 15 суретте бірінші жағдайда тоқ көзінде болат өткізгішті екінші жағдайда электролиттік ваннаны қосады екі жағдайда да тізбектің жанына магнит тілшені орналастырады кілтті қосқан кезде тілше магнит өрісін тіркейтін жағдай дейді магнит өрісін тіркейтін жағдай. Так. Так. Значит. Значит, қараңдар. Давайте біз бірінші, вообще мүлдем қате нәрсені алып тастайық. Екі жағдайда да магнит өрісі байқалмайды. Точно байқалады мен енді қазір сендерге түсіндіріп беремін өйткені өткізгіші бар тізбек өткізгіші бар так тоғы бар өткізгіште қайтадан тоғы бар өткізгіште міндетті түрде магнит өрісі бар значит екі жағдайда да магнит өрісі байқалмайды деген дұрыс емес тек екінші жағдай дейді так көрейік тілшенің көмегімен магнит өрісін тіркеу мүмкін емес жоқ бұл да қате екі жағдайда да магнит өрісі байқалады тек бірінші жағдайда байқалады міне біз уже екі дұрыс емес вариантты алып тастадық енді давайте сіздермен талқылайық бірінші жағдайда магнит өрісі байқала мынаның сыртында мен сіздерге айтамын байқалады өйткені қараңдар мынау плюс мынаны мен қосып қоятын болсам тоқ қай бағытта жүреді оппа оң бағытта жүреді иә
Енді оң қолымызды аламыз. Оң қолымызды алып, бас бармағымызды тоқтың бағытымен бағыттап қоятын болсақ, оң қолымызды былай, андай, типа, отлично деп қолымызды көрсетіп, оң бағытта қоятын болсақ, біздің магнит өрісінің бағыты мынандай болады деп. Айналған ба? Иә, иә, айналған. Хорошо? Значит, бірінші жағдайда точно бар. Значит, тек екінші жағдай деген тағы да бір ответ алып тастаймыз. Бірінші жағдайда бар, иә? Так, енді қараңдар. Екінші жағдайда тоқ жүре ме мына жақта? Электролиттік ваннада. Электролит ваннада тоқ бар. Тоқ болса, міндетті түрде магнит өрісі бар деген сөз, жарай ма? Значит, екі жағдайда да магнит өрісі байқалады. Жарай ма? Түсінікті ме? Екі жағдайда да магнит өрісі. Yeah. Келесі. 16. Суретте көрсетілгендей суға батырылған дененің ауадағы салмағы 7.8 ньютон, ал судағы салмағы 6.8 ньютон. Дененің көлемі дейді. Қайтадан. Суретте көрсетілген суға батырылған дененің ауадағы салмағы 7.8 ньютон, ал судағы салмағы 6.8 ньютон. Дененің көлемін табу. Давай, салмақ деген не вообще? Ол аспаға немесе терге түсірілген күш дедік, иә? Бірінші, салмақ ауада қалай табылатын? mg деп табылады, иә? Бірінші. Ал суда қалай табылады? Суда mg деген бағытталған, төмен бағытталған күш бар, бірақ еще азайтылып тастайды. Архимед күші, иә? Ол су, g, v, дене. Неге азайтылады архимед күші? Өйткені архимед күші салмақты азайтуға тырысады, көмектесіп тұрады. Анау сіздер мысалы ауыр затты көтере аласыздар ғой менің ішімде, судың астында. Судың үстінде. Иә, судың астында тұрып ауыр нәрсені көтеруге болады. Оңайырақ. Хорошо, жақсы, енді осы екі теңдеудің көмегімен біз қазір дененің көлемін таба аламыз. Қалай? Давайте мына екі теңдеудің бірінен бірін азайтып тастайық. Значит, Q1-ден Q2-ні азайтайық. Тең болады неге? MG мен MG кетеді. Значит, мына жақта, значит, қайтадан дұрыстап жазып қойсын. MG минус MG минус ро су G. Так? Ашып жазамыз. Сонда P1 минус P2 тең болайын деп тұр. MG минус MG қосылған ро су G. Мына жақта бірдеңке алып кеттік. В. MG кетеді, сосын менде не қалайын депті? Ро су G V тең P1 минус P2. Осыдан бұны табамын. V дегеніміз не? P1 минус P2 бөлінген ро су көбейтілген G. Орнына қоямыз. Судағы, ауадағы салмағы 7.8. Судағы салмағы 6.8. Бөлінген ро су дегеніміз 10-ның үш дәрежесі. Көбейтілген 10. Бұны жалпы үстінде 7.18-ден 6.18-ден айтсақ 1. Бөлінген 10-ның 3 дәрежесіне 10 көбейтсек, 10-ның 4 дәрежесі, тең 10-ның минус 4 дәрежесі. Бар ма онда ответ? А, болады. А, жақсы, ары қарай кеттік. Массасы 1 грамм су тамшысындағы молекула саны 2 көбейтілген 10-ның 20 дәрежесі. Молекулалардың концентрациясын табу керек. Қайтадан, массасы 1 грамм су тамшысындағы молекула саны 2 көбейтілген 10-ның 20 дәрежесі. Молекулалардың концентрациясы. Жақсы? Қалай табамыз? Концентрация дегеніміз не ол? N бөлінген көлем, да? Хорошо? N бөлінген V. Давайте енді масса бізде бар, молекула саны бар, бізге көлем табу керек. Масса, көлем спокойно табылады, көлем қалай табылады? Масса бөлінген тығыздық. M ро. N бөлінген ро, иә? Осыны аяққа келіп тастасам, сонда n тең болайын деп тұр неге? N бөлінген масса бөлінген ро. Ро жоғары қарай кетіп қалады да, ро n бөлінген m шығайын деп тұр. Орнына қоямыз. Ро дегеніміз 10-ның 3 дәрежесі. N дегеніміз 2 көбейтілген 10-ның 20 дәрежесі. Және массамыз, это 1 грамм дегеніміз 10-ның минус 3 дәрежесі. Сонда бізде қалай не шығайын деп тұр? 2 көбейтілген 10-ның, так, 20, 23, 26 дәрежесі. Метрдің минус 3 дәрежесі. 2 көбейтілген 10-ның 26 дәрежесі метр минус 3 дәрежесі. Ары қарай кеттік.
индуктивті индуктивті L катушкадағы тоқыш NSE артқан кезде магнит өрісінің энергиясы дельта W-ге өзгереді. Катушкада магнит өрісінің W1 энергиясы мен I1 тоқышының бастапқы мәндері. Давай шығарып көрейік. Қалай шығарсын? Бұны біз талдаған сияқтымыз, иә? Білмеймін. Қандай идея бар? Білмеймін, қалай менде. Білмейсіңдер ма? Ну-ка, давай түсіндіріп берейін. Индуктивтілігі L катушкадағы тоқ күші N есе артқан кезде. Значит, тоқ күші N есе артты. Бастапқыда I1 деген тоқ болды. Соңындағы I2 деген тоқ I1-ден қанша есе үлкен дейді? N есе. Так? N есе артқан кезде магнит өрісінің энергиясы delta W-ге өзгерді. Значит, соңындағы delta W-2 деген соңындағы энергия, ол неге тең? Бастапқы энергия қосылған delta W осындайға өзгерді. Катушкадағы магнит өрісінің W1 энергиясы мен I1 тоқшының бастапқы мәндерін табу керек. Так, давайте табай. Қайтадан. Катушкада магнит өрісінің W1 энергиясы мен I1 тоқшының бастапқы мәндерін табу керек. Значит, былай. Бастапқыдағы энергия қалай болды? L I1-дің квадраты бөлінген 2 болды. Соңындағы энергия қалай болды? Ол L N квадрат. Иә. Дұрыс айтасыз. Неге сандық мәнін сразу қоясыз? Қалай болады? L I1-дің менің орнына неге қойсам болады? I2-дің орнына N I1-ді қойсам, N квадрат I1-дің квадраты бөлінген 2 болады деп тұр, иә? Давайте енді мына екі теңдікті бір-бірінен азайтып тастайық. Мына екі теңдікті бір-бірінен азайтайық. Азайтсақ қандай болады? Мен басқа түспен бірге қойын. Мына бір. Екінші теңдіктен азайтамыз бірінші теңдікті. Сонда бізде W2 минус W1 болайын деп тұр. Сол жақ шетінде, оң жақ шетінде. Мен жақшаны сыртынан мына нәрсені әкеліп тастайтын болсам, алып тастайтын болсам. L I1-дің квадраты бөлінген 2-ні жақшаны сыртына шығаратын болсам, менде не шығайын деп тұр? Астында N квадрат қалып, үстінде не қалады? 1 қалады, иә? Қайтадан, смотрите. Не істедік біз? L N квадрат I1-дің квадраты бөлінген 2-ден азайттық. L I1-дің квадраты бөлінген 2-ні квадрат. Осыдан L I1 квадрат бөлінген 2-ні жақшаны сыртына шығарсақ, N квадрат минус 1 деген қалады, иә? Ал L I1 квадрат бөлінген 2 дегеніміз не ол? Ол W1. Так? Сонда N квадрат минус 1. Давайте енді W2 минус W1 дегеніміз не ол? Delta W. Delta W дегеніміз не екен? W1 N квадрат минус 1. Сонда бастапқыдағы энергияны тең болады неге? Delta W бөлінген N квадрат минус 1. Все. Бар ма ондай ответ? N квадрат, delta W бөлінген N квадрат. Мынау болу мүмкін, значит, мынау емес точно. Мынау емес, иә? Мынау болу мүмкін, мынау болу мүмкін, или мынау болу мүмкін. Хорошо, давайте енді мынау жерден қорытып алайық оны. Мына жақтан. I1 тең болады неге? I1-дің квадраты тең болады. Екі еселенген. W2 минус W1-ді біз не деп аламыз? Delta W деп аламыз. Бөлінген L N квадрат минус 1. I1 сонда не болып шығады? Түбір астында 2 delta W бөлінген L N квадрат минус 1. Бар ма ондай ответ? 2 delta W. Да, иә? Це жарамай ма? А, це, да, мынау жарамай. Delta W жоқ, мынау жарамай, мынау жарамай, мынау жарамай. Все, түсінікті ме? Жақсы, олай болса, біз давайте қазір қайтадан бастаймыз. Мен қазір мынау Zoom конференцияны өшіремін, сосын қайтып жалғастырамыз. Жарай ма? Қайтып береміз. Жақсы.